Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Конго Демократиялық Республикасында өткен айдан бері жалғасып келе жатқан нөсер мен су тасқынынан 30 мың адам баспанасыз қалды. Олардың арасында мыңдаған бала бар. Тұрғындар шатырларда күнелтуге мәжбүр. Табиғат апатынан жапа шеккендерге ауызсу, дәрі-дәрмек және азық-түлік жетіспеуде. Жергілікті халықаралық ұйым өкілдері осындай апатты жағдайға қарамастан мемлекет тарапынан көмек көрсетілмей жатқанын айтады. Нөсерден Убанга өзені бірнеше рет арнасынан асып, елді мекендерді қайта-қайта су басып жатыр. Жергілікті тұрғындар мұндай су тасқыны елде соңғы 5 жылда алғаш рет болып тұрғанын айтады. Бангладешке бүл-бүл дауылы жақындап, 100 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Жағалауға жақын орналасқан аудандарда дүлей желден қорғану шаралары жүргізіліп жатыр. Ол Монгла, Читтагонг порттарымен бірге әлемдегі ең үлкен мангыр орманы орналасқан Сундарбан аймағында басып өтеді деген болжам бар. Қазір алапат дауыл мұхитта сағатына 120 шақырым жылдамдықпен соғып жатыр. Айта кетейік, Бангладеште дауыл жиі тұрады. Соңғы жылдары билік дүлей желдерге дайындықты күшейту арқылы адам шығынын едәуір азайтуға қол жеткізген. Боливия әскерлері халықтың президентке қарсы наразылық шерулерін басудан бас тартты. Әскердің ішкі саяси істерге араласпайтыны туралы қарулы күштердің қолбасшысы Уильям Скалиман мәлімдеді. Бірақ әскерлер биліктен жағдайды ушықтырмауды сұрап отыр. Еске сала кетейік, Боливияда наразылық шерулері қазанның 20-сы күні президенттік сайлаудан кейін басталды. Оған конституциялық соттың президент Эво Моралестің жеңіске жеткендігі туралы шешімі себеп болды. Оппозиция бұған наразылық білдіріп, қақтығыстар басталды. Соңғы мәліметке қарағанда 3 адам қаза тауып, 380 адам жарақат алған. Германия Берлин қабырғасының құлау күнін кеңінен атап өтті. Бұл күнді неміс халқы бір апта бойы мерекелейді. Берлин қаласында көрме, киноқойылымдар, әдеби кештер сынды бірнеше жүздеген шара ұйымдастырылды. Шаһар орталығында 30 мың түрлі түсті таспадан құралған 150 метрлік инсталляция қойылып, адамдар өз тілектерін жазып қалдырды. Әр кеш сайын танымал жұлдыздардың қатысуымен концерттер болды. Шараның соңы Бранденбург қақпасында өтті. 1989 жылғы оқиғаны еске алу үшін мыңдаған адам жиналды. Берлин қабырғасы біздің отбасымызды екіге бөлді. Мен шығыс Германияда, ал сіңілім батыста қалып қойды. Содан көп жылдар бір-бірімізді көре алмадық. 30 жыл бұрын сіңіліммен қайта қауышқан сәт әлі есімнен кетпейді. Біз Берлин қабырғасының құлағанын өз көзімізбен көрдік. Ол кезде шығыс Германияда едік. Бұл үлкен бақыт болды. Себебі шетелге шығуға мүмкіндік туып, балаларымыз да еркіндікке қол жеткізді. Сол жылдар есіме түссе, әлі күнге дейін бойымды үрей билейді. Өткен тәулікте елордада 70-ден астам жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам жарақат алған. Қалың жауған қар көлік қозғалысын қиындатты. Қалалық полиция департаменті автокөліктерді жолдың жиегіне қоймауды ескертеді. Себебі жиектегі көлік көшелерді қардан тазалау жұмыстарына кедергі келтіріп, арнайы техниканың жолын бөгейді. Рұқсат етілмеген жерде тұрған көлікте эвакуатор мен айыппұл тұрағына жеткізілетіні жайында да құлағдар етті. Өңірде құбылмалы ауа райы сақталады, сондықтан жолда жүргенде сақтық шараларын естен шығармаған жөн. Алматы облысында мүмкіндігі шектеулі жандар мен көппалалы тұрмысы төмен отбасылар табиғи газға тегін қосылып жатыр. Мәселен, бүгінге дейін осындай санаттағы 146 отбасының үйіне көгілдір отын кірген. Өңірдегі газдандыру жұмыстар мен ұсынылып отырған жеңілдіктер жайлы тілші тарқатады. Газ құбыры үйіне тегін тартылғандардың бірі Павел Анищенко. Ол көпбалалы отбасы ретінде әлеуметтік жеңілдікті пайдаланып отыр. Қала тұрғыны енді көмір кіргізіп күл шығармайтын болды. Біз жыл сайын 6 тоннадай көмір сатып алатынбыз. Шамамен 80 мың теңгеден аса қаражат жұмсайтын едік. Енді бұндай көлемде шығын шықпайды деп ойлаймын. Табиғи газ тартылған соң үйіміз жылы болады. Қуанышымызда шек жоқ. Қала бойынша көгілдір отынға 7 мыңнан аса абонент қосылған. Биылдан бастап көп қабатты тұрғын үйлерге де құбыр тартыла бастады. Қазір шаһардағы 2300-ден аса пәтер иесі табиғи газды тұтынып отыр.
Осы газ кіргеннен бер бізге, мысалы, ақша жағынан дәуінен беліп жатыр. Мен бір айда алдың айда 285 теңге ғана төледім. Ол, мысалы, бұрынғы 2,5 мың теңгемен салыстырғанда әлде қайда төмен бағада. Біз сияқты, мысалы, көп балаларға ол тиімді. Сонменен наказым жануы да жақсы. Талдықорғанда әлеуметтік санатқа жататын 200-ден аса адамның баспанасы биыл табиғи газға қосылады. Сонымен қатар көпбалалы отбасылар тұратын коттеджді қалашықты да газдандыру жоспарланған. Жоба мемлекеттік және жекеменшік әріптестік негізінде жүзеге асып жатыр. Қараша айының алғашқы жартысында 100 үйге газ бере бастаймыз. Қазір керек құрылғылардың барлығы жеткізілді. Соларды құрастырып, газ желісіне қосу жұмыстары қалды. Тұрғындарға түсіністікпен қарауды сұраймыз. Алматы облысында 17 аудан мен 3 қала бар. 2014 жылы осы әкімшілік аймақтардың 4-теуі ғана көгілдір отынға қосылған болатын. 5 жыл ішінде 15 аудан орталығына газ құбыры жеткізілді. Алматы облысында газға қосылмаған 5 аудан бар. Олар Райымбек, Кеген және Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандары. Осы 3 ауданға газ тарту үшін техникалық, экономикалық негіздеме дайындалып жатыр. Келесі жылы үш аралға дейін газ құбырын тартамыз. Сонымен қатар келесі жылы қалған 2 ауданға газ тарту үшін құжаттарын жасаймыз. Алматы облысындағы 150-ден астам елді мекеннің тұрғындары қазір табиғи газ тұтынып отыр. Сала мамандар жыл сайын 40 ауылды газдандырып отырмақ. Сөйтіп кезең-кезеңмен өңірдегі 700-ден астам елді мекенді көгілдір отынға қосатын болады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Жамбыл облысында 1300-ден астам адам қайтарымсыз грант алып кәсіпкер атанды. Олардың 83%-ы жұмыссыз жастар. Биыл кәсіп ашуға ниеттеніп, еңбекке араласқан азаматтарға 678 миллион теңге үлестірілген. Басым көпшілігі әйелдер. Кәсіпкерлікке бет бұрған аймақ жастарының тірлігі жайында келесі бейне материалда. Алуа Орынбетова Шалғайдағы Мойынқұм ауылының тұрғыны. Жас маман жоғарғы оқу орнын аяқтаған соң ауылдан өз ісін бастауға бел буады. Алайда қаражаттың жоқтығы қолбайлау болып, кәсібін үйден ашты. Кейін жаңа бизнес үшін қайтарымсыз грант барын естіп, жұмыспен қамту орталығына жүгінген. Сәті түсіп, жобасы дем-дем ақылданды. Берілген қаржыға сән салонын ашты. Өз макияжға қызығатын басынан макияжды оқып бастадым. Оқытқан апайымыз өзі көмектесті, қаяқтан не алу керек екенін бизнес планмен де көмектесті. Бір-екі аптада жинадық, защитаға барып келдік, қорғап келдік, сөйтіп істеп жатырмыз. Биыл Шалғай ауылдан кәсіп ашамын деушілердің қатары көбейді. Әсіресе әйелдер іскерлікке жақын. Жергілікті жұмыспен қамту орталығында 100-ден астам азамат арнайы курстан өтіп, жаңа жоба ұсынған 32 адам қайтарымсыз қаражатқа қол жеткізді. Қазір уақытта бізде Мойынқұмда ең нақты мал шаруашылығы болатын. Бірақ бүгінгі таңда біз қуанып отырық қазір халықтан түрлі-түрлі ұсыныстар түсіп жатуына байланысты құс өсіру, компьютерлік сервис, наубайхана, сүт өнімдерін сату осы сияқты әртараптандырып отыр. Мамандардың мәліметінше аймақта биыл қайтарымсыз қаражат 2000-ға жуық азаматқа берілмек. Ол үшін қазынадан 889 миллион теңге бөлінген. Негізі шағын несие бергенде де, қайтарымсыз грант бергенде де әйелдерге аса көңіл бөлінеді. Оларға дейді 50% беріледі. Қазіргі еңбек нарығында қажетті мамандықтар ол тігінші, аспазшы, кондитер. Осы мамандықтар бойынша, облыс бойынша қысқа мерзімдік оқу ұйымдастырылады. Жыл басынан бері 2064 әйел осы қысқа мерзімдік оқудан өтті. Қайтарымсыз грантқа қол жеткізгісі келген әрбір азамат жұмыспен қамту орталығына қайырылуы тиіс. Қысқа мерзімдік кәсіптік оқудан өтіп, жаңа жобасын қорғаған жағдайда жаңа бизнесін бастай алады. Бірақ мемлекеттік қаржының мақсатты жұмсалуы ескеріледі дейді мамандар. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Ұлттық нақыштағы перделер, құрақ көрпелер мен жастықтар. Тұрмыста кеңінен қолданылатын осы бұйымдарды кәсіп көзіне айналдырған Екібастұз қаласының тұрғыны тәп-тәуір табыс тауып отыр. Алты баланың анасы Гүлперизат Өтеғұлованың қолынан шыққан бұйымдарға шет мемлекеттерден тапсырыс берушілер көбейген. Гүлперизат Өтеғұлованың тігінханасы құрақ көрпенің бірнеше түрін тігеді. Қошқар мүйіз оюымен өрнектелгені, ұсақ маталардан құралғаны бар. Тұтынушының таңдауы ең күрделі түрлеріне түседі екен. Ол 300-400 жиынтықтан тұратын төр көрпелер. Ең күрделісі көрпешенің ең әдемісі, бағасы да жоғары бағадағы сол осы құрақ араласқан көрпеше бағалы. Және қолдан жасалынған жуып ала береді. Қазір заманауи замок салынып, оңай шешіледі, стиральный машинада жуып ала беретіндей сапалы қылып тігіп жатырмыз.
Құрақ құрау ежелден келе жатқан қолөнер түрлерінің бірі, шеберлер мата қиындыларын жыртыс теберіктерді кәдеге жаратқан. Қазақ қыздың жасауына міндетті түрде құрақ көрпе қосқан. Өмірлері құрақ көрпеде әдемі болсын, дүниелері тез құралсын деп ырымдаған. Россиядан, Дағыстаннан, жақында Германияға жібердік біздің осы екібастұздың қызы күйеуге шығып, қазаққа, Германияның қазағына, сол жаққа дүниесінің бәрін маған жасатты. Осы қыздарымен бірге дем алмай, өзім кішкентай өзі жақында болсандым, бір айлық. Ана кісінің көңілі қимаймын, сіз деп беріңізші, именно сіздің көрпешелеріңіз керемет деп. Шағын тігін ханан ашу үшін іскер әйел 250 мың теңге грант ұтып алған. Жергілікті әкімді ғимарат жағынан көмек беріпті. Қазір мұнда үш адам жұмыспен қамтылыпты. Я работаю медсестрой. Мен медицина саласында еңбек еттім. Алты күншілікке бала жасымнан құмар болып өстім. Бұрын үйде тігетін едім. Ал Гүлперизатпен әлеуметтік желі арқылы таныстық. Оның жұмыстары маған қатты ұнайды. Гүлперизат Өтеғұлова 33 жасында 6 баланың анасы атанды. 4 сәбиі өз құрсағынан, 2 қызды осыдан 4 жыл бұрын балалар үйінен асырап алды. Кәсіппен айналысуға бесіктегі сәбидің еш кедергісі жоқ дейді ол. Балаларын бесікке бөлеп өсіріп жатыр. Әкемнің істеген бесігі ойып салып, уже неше жыл болды, қызым жатты. Қызым одан ұлым, мына ұлым, ана ұлым, міне енді кенже ұлым жатыр. Бесікке міндетті түрде бөлейміз. Тыныш, тай-тай, ұйықтап жатыр. Бесік балаға жақсы, аяқ түзу болады дейді, ұйқысы тыныш болады. Памперс кигізбейсің, эконом. Қыздың жасауымен қатар перделер мен ұлттық киімдерге де тапсырыс көп. Қазақы нақыштағы бұйымдардың ескезін өзі сызады. Матаны тапсырыс бойынша Түркиядан алдырады. Отбасының таза кірісі айына кем дегенде 300 мың теңгені құрайды. Көп баламын деп қарап отыруға Гүлперизаттың уақыты жоқ. Ол қыздарында тігіншілікке баулу үстінде. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан. Атырау қалалық жедел жәрдем стансасына тәулігіне мыңнан астам қоңыраулар мен шақырту түседі екен. Оны стансаға қарасты 47 бригада қызмет көрсетуді уақытылы үлгеру тиіс. Әрине техникалық мүмкіндікті айтпағанның өзінде адами фактордың өзі осынша қарбаласқа шыдай бермесі анық. Соған қарамастан қиын да қызықты мамандық иелері адам жанына араша түсу үшін қолдан келгеннің барлығын жасап бағуда. Үлгер алмаған жағдайда оларға еріктілер көмекке келеді. Солардың бірі ерікті Арман Қасымов. Мұнай саласының маманы бола тұра, қағылез азамат 11 жылдан бері жедел жәрдем қызметіне көмектесіп келеді. 4-я бригада, ответьте, центральной станции, 4-я бригада. Қалалық жедел жәрдем станциясы тәуліктің қай мезгілі болмасын қарбаласқа толы. Себебі мұнда адам өмір үшін күрес тынымсыз жүріп жатады. Қанша түрлі жан иесі болса, сонша тағдыр бар. Ал олар бас ауырып, балтыр ыстаса дәрігерлерге жүгінері хақ. Жедел жәрдем жаны қиналғанның ақырғы үміті. Мұнай компанияларының бірінде қаржыгер болып жұмыс атқаратын Арман қолы қалт етсе осында асығады. Ол 11 жылдан бері станция дәрігерлерінің қолғанатына айналған. Арман жайлы айтатын болсақ, волонтер жұмысымызға көмегі өте зор. Көмектесіп, носилка тасып, бізбен таңға дейін жүрген кездері болды. Сол үшін көп көп рахмет айтамыз. Жедел жәрдем қызметі қашанда артық қол көмегіне зәру. Еуропа елдерінде бұл мақсатқа еріктілер жұмылдыру көптен қолға алынған. Ал елімізде енді ғана қолға алынған қанат қақты жобаның алғашқы қарлығашы Арман Қасым. Ол қолынан келгенше қиналғандардың қасынан табылуға, сол арқылы жедел жәрдемшілер жұмыстың қолғабыс етуге қашанда дайын. Моя задача машина приготовить, внутри порядок навести. Менің міндетім көлікті даярлау, қажет болса салон үшін тазалау. Көп жағдайларда ауыр жарақат алғандардан қандақтар қалады. Ол келесі шақырушыға кері әсер етері анық. Сол себепті кезекті шақыртуға көлікте дәрігерлерде дайын болу керек деп ойлаймын. Тәулігіне қалалық жедел жәрдем стансасы 1000-нан астам шақыру түседі екен. Олардың ішінде түрлі жағдайлардан ауыр жарақат алғандар мен дерті асқынып дәрігерлер көмегіне жүгінетіндер де аз емес. Егер осындай шақырулардың септігі тиіп науқас аман қалып жатса, онда Арман Қасымовтың да үлесі бар. Бүгінде мұнайлы өңірде еріктілердің жедел жәрдем қызметіне тарту кеңінен қолға алына бастады. Олар үшін арнайы шеберлік сағаттар ұйымдастырылып келеді. Айтқандай, келесі жыл еліміз бойынша еріктілер жылы деп жарияланғалы отыр. Демек, қоғам жұмысынан шет қалмайтын Арман сынды қағылез азаматтардың қатары толығары анық. Арыстан Бекенжан, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Әзірге айтар ақпарымыз тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.